Қаратау ауданында 2000-ға жуық көпбалалы және тұрмысы төмен отбасы мұқтаж ретінде тізімге тіркелген. Жыл сайын олардың әлеуметтік мәселесін шешу үшін мектепке жол акциясы ұйымдастырылады. Биылғы жылы да дәстүрлі жоба жалғасуда. Бүгіннің өзінде аудан бойынша 130-дан астам балаға мектепке қажетті кеңсе тауарлары мен киім-кешек үлестірілді. Ал бүгінде бұл көрсеткіш тағы 50 балаға артып отыр. Аталған шараға шағын ауданның белсенді азаматтары атсалысып отыр, дейді аудан әкімі Рахымберді Мүлкеманов. Мектеп алды акциясы бізде жалғасын табуда. Өткенде бізде тастайды. Бұған кеше асар мөлтек ауданда болды. Сонымен қатар мына өздеріңізге белгілі, бізде қаламызда 24 елді мекен бар. 268 мың халық тұрады. Соның белсенді осы әр елді мекеннің белсенді азаматы өздерінің есебінен әр екі балаға жалпы сонда қазір 48-50 балаға өсіріп мектеп алды акциясы бойынша өздерінің көмектерін және мектепке қажетті кеңсе заттарын, осы формаларын тапсыруға дайындалып отыр. Акцияның мақсаты оқушылардың мектепке баруын қамтамасыз ету, аз қамтылған және көпбалалы отбасылардан шыққан балалардың қажетті білім алуына көмектесу. Жаны Жомарт жандар оқушыны мектепке дайындауға қаржылай көмек көрсеткен. Мектепке жол акциясын Қаратау ауыл билері ұйымдастырып, бүгінгі көпбалалы ата-аналарға қол ұшын созуда. Бұнда іс-шара негізі жылда өткіземіз. Енді биыл жасырын емес жария қылайықшы деп шешіп жария қылып жатырық. Бұнда пайдасы бар дейді ғой. Бұл Қаратау ауданында билердің негізгі мақсаты билік арасы мен халық арасында алтын көпір. Сол алтын көпірді дұрыс атқара біліп жүрген билерге рахмет. Севарахан Батирова алтын алқа егері, жеті баласының төртеуі мектепке баратын айтуда. Көпбалалы ана ретінде мектеп формасы үшін берілетін тиісті қаржыны алғанын айтады. Десе де оқу құралдарынан бастап киім-кешектің бағасы шарықтаған уақытта ол ақшаға барлығын сатып ала алмаған. Осындай акция аясында меценаттардың табылғанына қуанады. Өздеріңіз білесіздер, бар нәрсе қымбат. Канцелярскийден толық алған жоқ. Біз кішкене-кішкене алдық, соның өзіне 25 мың кетті канцелярскийдің өзіне. Киімдерді, мына костюм шалбарының өзіне 15 мың алдым мен. Башқалардың өзі 3,5 мыңдан, аяқ киімді 5 мың, арзанның өзі 8 мың. Аллаға шүкір сол мектептің берген ақшасымен, мына кісілердің жәрдемінен берген 30 мың ақшасымен азы көпті әйтеуір киінтірдік. Соған да шүкір деймін. Айта кетсек, тамыздың бірінен басталған дәстүрлі республикалық мектепке жол акциясы қыркүйектің 30-ына дейін жалғасады. Азиза Мадияр, Нұрлан Паизов, Айбек Бекбау, Нарньюс.